Облыс аумағында соңғы 6 айдың ішінде бейне бақылау құралдарының көмегімен 11 мыңнан аса әкімшілік және 96 қылмыстық құқық бұзушылық анықталған. Бұл жайлы облыстық ішкі істер департаментінде өткен жиында өңірдің бас полицейі Берік Біләлов мәлімдеді. Жалпы аймақтағы жағдайды үнемі назарда ұстау үшін Петропавл қаласы мен аудан орталықтарында 176 сыртқы бейне камералар бар. Олардың 28-і бұл іске қосылды. Бейне бақылау құралдарының 8-і Қызылжар ауданы, 2-і Айыртау және 6-ы Есіл және Мамлют аудандарының орталықтарында жаңадан орнатылған. Зарегистрировали, организовали, приняли решение и так далее. Тәртіп сақшыларының басты міндеті қылмыстық оқиғаның ізін суытпай анықтау болып табылады. Бір тәуліктің ішінде құқық қорғаушы кем дегенде жасалған қылмыстың 8%-ның бетін ашуы қажет. Біздің өңірдегі заң бұзушылықтардың жартысынан астамы бейне камералардың көмегімен анықталған.